Алматыда Үшқоңыр Бесіновка тұрғын үй кешенінің бір топ үлескері құрылыс компаниясы алдап кетті деп прокуратураға барып арызданды. Айтуларынша, арзан көрінген соң Лидер Групп консалтинг серіктестігі арқылы KV Development құрылыс компаниясына ақша құйған. Бірақ құрылыс біткен соң компания үйдің құнын екі есеге жуық қымбаттатып жіберген. Біз 2022 жылдың басында Талдықорғанда 3 бөлмелі үйімізді сатып, сол ақшаға осы ЖК Весновкаға құйғанбыз. Ол кезде 3 бөлменің бағасы 13,5 миллион болатын. Қазір біз Талдықорғаннан сол үйді сатып алсақ 21 миллион. Сатып жіберген ақшамызға қазір сол Талдықорғандағы үйді қайтадан сатып ала алмаймыз. Мен алған бағам 380 мыңнан, мен 20-шы жылы квадратный метрін алған болатын. Қазір маған 650 деп тұр, 630 деп тұр. Мен уже бар балдарына жалынып, жаңағыдай, енді жағдайым жоқ, не банкта кредит бермейді. Біз енді қалай істеуіміз керек? Жиналғандар аталған құрылыс компаниясының қожайыны Қайрат Мамиев есімді адамның қазір Дубайда тұрып жатқанын айтады. Прокуратурадан серіктестің есепшотын бұғаттауды, тұрғын үй кешендерін сатуға тыйым салуды сұрайды. Біз прокуратураға талапты бұл қылмысты істі тезірек бітіруін, аяғына жеткізуді, Мамиевті Эмираттан осы жерге алдыруды сұрап отырмыз. Үйді мысалы үшін 21-ші жылғы бағада біз 30-35 миллион құйдық па? Қазір 60 миллион қалыңыз деп отыр. Қазіргі күні. А біздің қолымызда договор тұр. Қалалық прокуратура өкілінің айтуынша, осы арыз шағымдар аясында алаяқтық бабымен қылмыстық іс қозғалған. Бірнеше адам қамауға алынған. Тұрғындардың арызы бойынша қылмыстық іс қозғалған. 190-шы баптың 4-ші бөлігі 2-ші тармағы. Аталған іс тергелуде. Қалған ақпарат қылмыстық процестік кодексінің 201-ші бабына сәйкес жарияланымға жатпайды. Райымбек пен Назарбаев көшесінің қиылысында орналасқан Үшқоңыр тұрғын үй кешені қазір пайдалануға берілген. Көтерілген бағаға келіскендер пәтерлеріне кірген. KV Development компаниясы кеңсесі де осы жерде орналасқан. Бірақ компания өкілдері жауап бермеді. Нұртай Лақанұлы, Азамат Жанқатов, Азат Ньюс.